Эфирде бірінші шығарғанда телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Қайрат Айдашев, армысыздар. Бүгінгі күннің жаңалықтарымен таныс болыңыздар. Қарағандыда саяси қуғын-сүргін құрбандарын еске алу күні өтті. Балаларды қорғау күніне орай қаламыздың сауда үйлері кішкентай қарағандылықтарға қуаныш сыйлауда. Балаларды қорғау күнінде жалғыз басты ана баласынан айырылды. 31 мамыр елімізде саяси қуғын-сүргін құрбандарын еске алу күні. Облысымыз үшін бұл күн ерекше аталып өтіледі. Қалада митинг өткізіліп, құрбандардың ескерткіштеріне гүл шоқтар қойылады. Карла Габақтысында 500-ден астам адам қаза тапқан болатын, ал бейресми ақпарат бойынша 300 миллион шамасының көлемінде екен. Олардың ішінде әйелдер мен балалар да болған. Құрбандарды еске алу күніне жиналғандар қарасы қалын болды. Олардың ішінде жастар, қаламыздың басшылары және дін өкілдері де болды. Барлығының мақсаты бір – саяси қуғын-сүргіндерге ұшыраған жандарды еске алу. Қарағандылық Лидия Липко үшін бұл күн қаралы күндердің бірі болып табылады. Нағашы ағаларымның бәрі құрметті кеншілер болды. Кәдлік жастарына дейін өмір сүрді. Және біз оларды соңғы жылдарына абыроймен шығарып салдық. Анам да шақтада жұмыс істеген болатын. Әр қашан жеңіске жеткен күні қуанышпен еске алушы еді. Шараға жиналғандар өз жақындары мен олардың қиын тағдырын еске алды. Митинг соңында құрбандардың ескерткішіне гүл шоқтары қойылды. Ажар Молдашева, Олжас Ғаппасов, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал осы күнге орай, биыл елімізге Эстония мен Испания елшіліктері өкілдері қатысты. Спасск мемориалдық кешені екі ескерткішке көбейді. Жиырма жыл бой ел ұлттан қуғынға келген азаматтар осы Карлаг лагерінде болғаны белгілі. Отанның топырағы бұйырмай, дәл осы жерде жерленген мұнда 5000 тұтқын бар. Олардың зираттары әлі күнге дейін сақталса, құрбандардың есімі тарих беттерінде жазулы. Бұл жерге алғашқы естелік белгісі 1987 жылы орнатылған еді. Биыл оның қатары екеуге көбейіп, яғни 25 ескерткішке толды. Біз отанына оралы олмай қаза тапқан, осы жерде жерленген жерлестерімізді еске алуға келдік. Адам төзгісіз тағдырды басынан кешкен, әрбірінің жаны тынышталсын. Қазақстанда саяси қуғын-сүргін құрбандарын еске алу күні Қазақстан Республикасы президентінің жарлығымен белгіленіп, 97 жылдан бастап аталып өтілуде. Спасск мемориалдық кешенінде қазақ жерінде мәңгі тыныстаған барлық құрбандарды ұмытпаған қазақ еліне шетелдіктер алғыстарын білдірді. Біздің ашып отырған ескерткіш бұрышымыз лагерде болған құрбандарды мәңгі еске түсіретін болады. Келер ұрпақ дәл осы ескерткішке гүл шоқтарын қойып, өз міндеттерін өтемек. Карлакта жазықсыз қудаланған құрбандардың жаны мәңгі тыныштылса, Долинг ауылында оларға арналған тағы мұражай да бар. Олардың ұрпағы бүгінде жыл сайын өз елдерінен топырақ алып, бабаларына Құран бағыштайды. Гүлназия Мейірханқызы, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қазақстанда мүлікті заңдастырудың аяқталуына жарты жыл қалды. Бұл мемлекеттен жасырылған табыстың шынайы бейнесін көрсетуге мүмкіндік береді. Қарағанды тұрғындарының құнды қағаздарын заңды күшіне енгізуге әлі де уақыттары бар. 2014 жылдың 1 желтоқсанынан Қазақстанның кез келген тұрғыны өз мүлкін заңдастыра алады. Мұнда еліміздің және шетелдің ақшасы, құнды қағаздары, жылжымалы мүліктері кіреді. Құжаттар қала әкімшілігінде қабылданып жатыр. Комиссия мүшесінің бірі Геннадий Жумук барлық жерлестерімізді өтіп жатқан акцияға белсене атсалысуға шақыруда. Мүліктерін ұсыну үшін құжаттар ағымдағы жылдың 1 қарашасына дейін қабылданады. Естественно, по итогам легализации. Әрине, заңдастырудың нәтижесі бойынша қорытынды болады. 2001 жыл болған бірінші заңдастырудан кейін 500 миллион доллар жиналған болатын. Ал екінші заңдастыру бюджетке 7 миллиард доллар әкелді. Олардың 600 миллионы заңдастыруды жинауға кетті. Ақша заңдастыруының операторы екінші деңгейдегі банктер болып табылады, ал шетелдегі мүліктер үшін салық органдары жауап береді. Өтініштерді де осылай қабылдайды. Ал еліміздегі жылжымалы мүліктерге келетін болсақ, мұнда Қарағанды облысының аудандары мен қалаларында арнайы комиссиялар жұмыс істейді. Ажар Молдашева, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермен, алда шағын жарнамалық үзіліс, содан соң одан әрі жалғастыратын боламыз. Стандартная система «Профиль Галвин».
Профиль Галвин 60-й серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Профиль Галвин. Морозостойкий, надежный, прочный. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Франция мемлекеті облысымызбен ауыл шаруашылық саласында тәжірибе алмасуға дайын. Бұл жөнде аймағымызға іссапармен келген Францияның еліміздегі төтенше және өкілетті елшісі мәлімдеді. Франсис Этьен облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібековтің қабылдауында болды. Кездесу барысында екі жақ өкілдері өзара тиімді ынтымақтастықтың жолдарын қарастырды. Кездесу барысында Нұрмұхамбет Әбдібеков алдымен құрметті қонаққа облысымыздағы өнеркәсіп пен шаруашылық түрлерін таныстырып өтті. Жергілікті атқарушы билік жүйесі мен аймақтың экономикалық әл-ауқатын да тілге тиек етті. Қарағанды облысында 1400 шетелдік компания бөлімшелері жұмыс істейді. Дегенмен солардың біреуі ғана Франция мемлекетіне тиесілі екен. Аймағымыз еліміздің индустриалды ғана емес, саяси, мәдени, ғылыми орталығы болып табылады. Сол себепті де Франция республикасымен әріптестік орнатудың жолдары көп, деді облыс әкімі. Относительно Қарағанды облысының Франция аймақтарымен өзара тиімді қарым-қатынастарды дамытудың мүмкіншілігі зор. Біз әріптестік орнатуға ашықпыз және дайынбыз. Франция сетінде Сарыарқа аймағымен әріптестік орнатуға екінші тарапында қызығушылығы бар екендігін жеткізді. Агроөнеркәсіп саласында бірлесе отырып бірнеше жобаны іске қосуға болатындығын айтқан елші ынтымақтастық орнатуға шақырды. Бұдан бөлек Франция сетін көпұлтты мемлекетіміздің ұйытқысы болып табылатын Халықтар Ассамблеясы механизміне де үлкен қызығушылық танытты. Франция елшісі өз елінде біздің мемлекетті насихаттап жүретін көрінеді. Көпшілігі француздардың ірі әріптестерінің бірі Қазақстан екендігін білгенде таңғалатын көрінеді. Қазақстан Франция үшін импорттаушы 20 ірі мемлекеттің қатарында. Француздар көліктеріне құятын жанар жағармайдың әрбір 7-ші литрі қазақстандық. Сонымен қатар қазақстандық уран Францияны электр энергиясымен қамтамасыз етіп отыр. Оны естіген көпшілік бұл ақпаратқа таңғалады. Кездесу соңында қос тарап өзара кәдесі алмасты. Франсис Этьен облыс әкіміне Сарыарқа жерінде Франция елінің мәдени күндерін ұйымдастыруды ұсынды. Сол арқылы екі мемлекет арасындағы экономикалық байланыспен қатар мәдени қарым-қатынас нығая түспек. Алмас Мұсабеков, Олжас Ғаппасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Кенга дүкені брендті ойыншықтар таратуда. Бірінші маусым балалар қорғау күніне орай сауда орны қаламыздың кішкентай тұрғындары үшін мерекелік бағдарлама өткізді. Дүкен қызметкерлері қызықты ойындар мен сайыстар ұйымдастырып, бүлдіршіндерді бағалы сыйлықтармен марапаттады. Балалар әлемінің барлық қызықтары жайында толығырақ Алмас Мұсабеков баяндайды. Молодые люди, где производит конструктор Лего? Варианты ответов: в Караганде, в Саране, в Майкунуке или в Дании. Время. Осындай қызықты сауалнамалармен әртүрлі сайыстар өткізген Кенга дүкені жеңімпаздарды брендті қуыршақтармен марапаттады. Жалпы бұл күні мерекелік бағдарламаны тамашалауға келген барлық бүлдіршін назардан тыс қалмай базарлыққа бағалы сыйлық алып қайтты. Дүкен ұжымының бұл қылығы балғындардың да ата-аналардың да көңілінен шықты. Қуанышқа бөленгендердің бірі Бекзат Болатов. Кенга қуыршақтарының жанкүйері бұл күні өз топтамасын жаңа ойыншықтармен толықтырыпты. Мен бүгін Кенгаға келдім. Бүгін әртүрлі сайыстар өтті, оларға қатыстым. Кенда өте жақсы магазин. Мен одан әртүрлі ойыншықтар өттім. Болашақта осы Кендадан ғана ойыншықтар алатын боламын. Балаларға қуаныш сыйлаған ойыншықтар дүкенінің ұжымы мұндай шараларды жиі өткізетіндігін айтады. Әрбір айтулы мерекеде кенгалықтар өздерінің кішкентай тұтынушыларын ұмыт қалдырған емес. Елімізге танымал дүкендер желісі қаламызда өз нүктесін ашыққаннан бері Қарағандыда тұрақты клиенттері де қалыптасқан көрінеді. Олар үшін ойыншықтар дүкені дисконттық жүйемен әртүрлі пайызды жеңілдіктер ұсынады. Кенга дүкені балалар күніне арналған әртүрлі осындай бағдарламалар концерттер қойып тұрады. Ол осы бағдарламаларда әртүрлі концерттер болады, конкурстар болады. Балалар жақсы қатысып, өте ырза болады, әртүрлі ойыншықтар жақсы үйленеді. Бұндай шаралар бізде негізі әр жылы өтіледі. Мектепке бітірген сайын әртүрлі жеңілдіктер болады, акциялар, скидкалар болады. Кенга фирмалық дүкені өз келушілеріне тек қана танымал брендті қуыршақтар ұсынады. Сатылымға қойылған өнім түрлері тұрақты түрде жаңартылып, жаңа топтамалармен толығып отырады. Бұл жерде балаларға арналған тек түпнұсқалық қуыршақтар сатылады. Сол себепті де барлық өнімнің сапасы артық. Бүлдіршіндердің денсаулығына еш зияны жоқ. Кенга дүкендер желісінің қаламызда үш бөлімшесі бар. Олар оңтүстік шығыс ауданындағы Мечта сауда орталығында, Ситимол сауда үйі және орталық Әмбебап дүкенге қарама-қарсы орналасқан.
Аталмыш сауда нүктелер күнделікті сағат 10-нан кешкі 8-ге дейін демалысыз жұмыс жасайды. Сондықтан келемдеушілерге әрдайым есік ашық. Алмас Мұсабек, Олжас Ғаббасов, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Халықаралық балаларды қорғау мерекесін Играйка дүкені де кішкентай достармен бірге атап өтті. Әр мерекені балалармен бірге тойлауды дәстүрге айналдырған сауда орны ұжымы бұл жолы да бүлдіршіндерге қуаныш сыйлады. Мерекеге келген кішкентайлар ертегі кейіпкерлермен бірге билеп, қызықты сайыстарға қатысты. Ерекше көзге түскендері бағалы сыйлықтар еленді. Осылайша Играйка деп ұрандатқан бүлдіршіндер дүкен ұжымы дайындаған барлық сайыстарға белсенді қатысты. Оған себепте жоқ емес, балалар әлемінің қызметкерлері бұл күні қаламыздың кішкентай тұрғындарын бағалы ойыншықтармен марапаттады. Ал ата-анасымен бірге мерекеге келген кішкентай Инсур көпшіліктің көзайымы болды. Ол Играйка дүкені ұйымдастырған фотоконкурс жеңімпазы атанды. Өте қуаныштымыз. Бүкіл семьямызбен, туыс-туғандарымызбен, коллегаларымызбен бәріміз атсалысып дауыс бердік. Елсурдың бұл бірінші жеңісі емес. Өте қуаныштымыз, өте рахмет. Әр мерекеде өзінің тұрақты келушілеріне арнап мерекелік бағдарлама ұйымдастырып сыйлық сыйлау Играйка ұжымының сүйіктісі. Ауа райының қолайсыздығына қарамастан балалар үйіне келген бүлдіршіндер бұл күні биледі, көңілді старт сайыстарына қатысты. Мәз болған балаларына қарап ата-аналары да қуанышты. Барлығы да мерекелік көңілге сыйлағандар үшін дүкен ұжымына алғыстарын айтып жатты. Сегодня у нас праздник в честь. Бүгін бізде үлкен мереке, бүлдіршіндерге қуаныш сыйлау үшін мерекелік бағдарлама ұйымдастырдық. Сайқымазақтарды шақырдық. Барлығының көңілінен шығып жатыр. Балалар би билеп, сайыстарға қатысуда. Играйка бұл кез келген жастағы балаларға арналған сауда орталығы. Қоршақтармен қатар мұнда музыкалық, ойлау мен естеу қабілеттерін дамытатын ойыншықтар да бар. Сатылымға қойылған тауарлардың басым бөлігі Ресейден, қалғандары Беларус пен Украинадан әкелінеді. Барлық ойыншықтар сертификацияланған, еш зияны жоқ. Играйка дүкендер желісі қаламызда және Теміртау шаһарында демалыссыз және үзіліссіз қызмет етеді. Балалар әлемінің қызметкерлері өздерін ескі және жаңа достарын асыға күтуде. Алмас Мұсабек, Олжас Ғаббасов, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал балаларды қорғау күнінде жалғыз бастана баласынан айырылды. Бір жасар қызды жетімдер үйіне әйелдің пәтеріне тексеріс жасаған әлеуметтік қызметкерлері тапсырыпты. Бірақ келіншек мамандардың бұл әрекетін әділетсіздік деп ашық айтып отыр. Көз жасын көлеткен жалғызбасты Алесияның қызын көрмегеніне екі аптаға жуықтаған бір жасар Анеляны үйімді қоқыс жәшігіне теңеген әлеуметті қызметкерлер тартып алды дейді. Бірақ түсірілім тобымызға баспанасының табалдырығын аттатқызбаған келіншек баламнан бас тартпаймын деп отыр. Анам кілтті алып кеткен, сондықтан үйіме кіре алмайсыздар. Мен өзімді жауапсыз ана деп санамаймын. Қазір тіпті баламды көрсетпейді маған. Анам да қатты уайымдап жүр. Ал Маришниченко отбасының көршілері 30 жылдан бері бұл кісілерден еш зиян көрмегенін айтады. Қайта көмегін аяған емес сөздерінше. Сондықтан тұрғындар баласының анасының жанында өскенін құп көреді. Қанша жылдан бері мүлдем ренжіскен емеспіз. Баланың балалар үйінде тәрбиеленгенінен анасының жанында болғаны жақсы ғой. Не де болса, Алесяға бір мүмкіндік беру керек. Там в мешках получается, откуда эти вещи, я не знаю, откуда вы их тащите. Дома запах плесени, плесени. Жағдай нашар отбасының пәтеріне тексеріс жүргізген әлеуметтік қызметкерлер баланың лас үйде тұруын зиянды деп таныған. Соңғы кездері үйі түгіл баласына қарауды қойған Алесияға мамандар ескертуде жасапты. Бірақ 5 айлық жүктілігі бар әйел құлаға суға құлықсыздық танытты дейді. Сондықтан әзірге бір жасар сәби балалар үйіне орналастырылыпты. Поступила жалоба. Учаскелік медбике мен педиатрдан шағым түсті. Біз үйлерін тексеруге бардық. Өте лас, жылу жоқ, бала үшін пайдалы тағамдар да жоқ. Сәбиді емханаға келгенде тазалық сақталмағанын байқаймыз. Әлеуметтік қызметкерлер балаларына жағдай жасай алмай, сәбилерін жетімдер үйіне тапсыратын аналардың саны өспесе азаймай отыр дейді. Бірақ көбі бүлдіршіндерін қайтарып алады екен. Ал Алесия Маришниченкоға тұрмыстық жағдайын түзетуге 3 ай уақыт берілген. Осы мерзімде еш әрекет жасай алмаса, өтініш жазып, мерзімді ұзартуға болады. Ал баласын бауырына басуға асыққан ана енді бар үмітін аналар үйіне артып отыр. Ағниет Балтанова, Жасұлан Мақұлбеков, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
Шахтинск қаласында бір күнде үш бірдей қайғылы оқиға тіркелді. 29 жастағы мотоцикл жүргізушісі қайтыс болып, 2 жасар қыз бала әткеншектен ажал құшты. Опел көлігімен соқтығысқан мотоцикл жүргізушісі Сергей Курешкин жансақтау бөлімде қаза тапты. Оқиға қаланың Абай Құнанбаев көшесі бойында болыпты. Сонымен бірге өткен демалыстарда ата-ананың немқұрайлылығынан сірке қышқылын байқамай ішіп қойған кішкентай бүлдіршін ауруханадан бірақ шыққан. Қазір оның жағдайы тұрақталды, ал 2 жасар тағы бір бүлдіршін Варвара Переседова ажалынан құтыла алмады. Әжесімен бірге қыдырып жүрген қыз аққу бейнесіндегі әткеншекке қызығып жүгіре жөнелген. Жұмыс істеп тұрған әткеншектің астына түскен Варвараны жақын маңда отырған бақылаушы да құтқара алмапты. Кесірінен бірнеше жарақат алған бала сол жерде көз жұмды. Қарағанды облыстық өрлеу біліктілікті арттыру ұлттық орталығында педагогтарға арналған республикалық онлайн семинар ұйымдастырылды. Ғылыми-практикалық семинарда мұғалімдердің білім беру жүйесінің инновациялық дамуы жайындағы мәселелер талқыланды. Шараға еліміздегі ұлттық орталықтың барлық филиалдарындағы қызметкерлер қатысты. Республикалық семинарда Қарағанды облысының мамандары педагогтардың кәсіби даму деңгейі сияқты ғылыми баяндамалар жасады. Онда қызметкерлердің мансаптық өсуі, әдістемелік, ғылыми, ұйымдастырушылық қабілеттерін дамыту жолдары қарастырылған. Институттың деңгейлік бағдарламалар орталығының тренері Мұратбек Сүлейменов шара барысында үлкен сабақ алдым дейді. Онлайн семинарға қатысуда мен көптеген өзіме керекті маңызды ойларды, идеяларды алдым. Жаңадан келген әрбір маман болсын, оның біріншіден жаңағы үздіксіз кәсіби дамуына әкелетін жаңа біліктілікті арттыруы және келешекте кәсіби маман болып шығуына жағдай жасау осы тараптан қарастырсақ, бізді осындай институтта жақсы жағдайлар жасалған. Семинарда мұғалімдердің ортақ мәселелерін Ақмола, Шығыс Қазақстан және басқа да аймақтардың ұстаздары көтеріп, өзара пікір алмасты. Адам капиталын дамыту жүйесі орталықтың 2012-2016 жылдарға арналған бағдарламасында белгіленген. Мұғалімдердің кәсіби деңгейін қалыптастырудағы тиімді ұсыныстар келешекте жүзеге асырылмақ. Осы семинардың барысында бірқатар ұсыныстарды қабылдадық. Осы ұсыныстар барлық тиісті орындарға жеткізіледі. Оның ішінде өрлеу ұлттық акционерлік білікті тартыру ұлттық орталығы акционерлік қоғамының басқармасына, білім және ғылым министрлігінің тиісті органдарының тарапына жеткізілетін болады. Өрлеу ұлттық орталығы барлық білім мекемелерімен бірлесе қызмет атқарады. Көтерілген сұрақтар басқа да білім ошақтарының мамандарымен келісе отырып, жауаптарын таппақ. Жаңабек Наров, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақты ағайын, аптаның басы дүйсенбіге келіп түскен өзекті мәселелер осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалды ұмытпаңыздар. Амандықта жүздескенше.